Assalamu alaikum kımbatlı körörmen, efirde Olja xabarı. Bugün biz Qaratal audanına geldik. Hazır tağı da bir mertte sayarçılık kuruğa osu audanğa tüstük. Yendi kımbatlı körörmen, alınğı xabarda biz sizlerge zan jüzünde kalay aulau kürük, kandı kuşatlar bol kürük barlığın aittik. Yendi osu şolu da barlığın bir nersene kaytalay bermey, basqa kırından da kürsetuge tırsamız. Hazır biz arnay kəsibi mamandarmen, aŋşılarmen osu jaqta kırgaul, nemese koyanğa аңға шығамыз. Олай болса қымбатты көрермен бізге сәттілік тілей отырыңыздар. Қанжығамыз майлансын. Олжалы болайық. Бізбен бірге болыңыздар. Қазір енді келіскен бойынша мекенжайға аңшыларымыз айтқан жерге келдік. Енді аға, өзіңізден көріктіңізді қуаныштымыз. Бүгін енді аңшылықты барлығын өзіңіз қалай өтеді, қалай жүреді айтып түсіндіріп берсеңіздер. Иә. Мынау Кәлпия аңшылық қожалығы. Мына Қарабұлақтан жолдас жігіттер келіп отыр біздің. Сол жігіттермен қазір бәріміз бірігіп мына жерде қоянның мекені бар өзі. Жылда өзіміздің шығатын жеріміз. Бұйыртса сол жерге қазір аңшылық жасаймыз. Өздеріңізді түсіресіздер. Мына екі жолдасым мен таныстырдым сіздерді. Бір нәрсе айта өтейік аға. Қырғауылдың аңшылығын мен көрдім. Ол қалай жүретін бардым. Енді қазір қоянға деп отырсыз ғой. Ол енді айырмашылық бар ма қырғауылмен? Бар, бар айырмашылығы. Қоянда да мына келатып шеңгел-шеңгелді қоршаймыз. Сіздер енді алдыға шықпасаңыздар болды. Мына камераларыңыз біздің алдыға шықпасаңыздар болды. Мына үш жігіт өзіміз қоршап атып отырамыз. Тағы несі бар еді енді? Қатты шуламау керек бұнда аңшылықта. Шама жетсе көп сөйлемей, үндемей жүру керек. Ана екі жігіт өзі бәрін біледі, олар өз жұмыстарын біледі. Бәріміз біз өз жұмыстарымызды білеміз. Сіздердің міндет енді сол біздің жанымызда, артымызда ақырын шуламай жүрсеңіздер болды. Қоянның ол қатты қиын түгі жоқ. Адамға қарай атпау керек. Мәселе сонда жан жақты мұқият қарап солай болу керек енді өзі. Жақсы, енді оның барлығы түсінікті. Енді біздің бүгінгі аңшылығымыз барлығы енді кеше келіскендей құжат бәрі дұрыс қой аға? Жоқ, құжат дұрыс. Мен заңды ғой дегенім ғой, аңшылығымыз. Заңды, мына жігіттерде де заңды бәрі. Біз мен өзім 5 қоян, 5 қырғауылға алдым. Одан артық берілмеді рұқсат. Ана жігіттерде де солай, Серегаларда да бәріміз заңды түрде шығып отырмыз. Өйткені қазір алдыдан инспекциялар шығады. Ана жерде тура инспекциялардың көп жүретін жері негізі өзі. Ол кісілерді біледі ғой, қай жерде аңшылар жүрдің. Біледі, ол обязательно. Ол мысалға жерде жөнді жоқ. Ана баратын жер қазір Кәлпия қожалығына. Ол жерде инспекция міндетті түрде келеді. Ой, осы енді бізде уақытты көпке соза бермейік аға. Бірден аңшылыққа кірсек. Аха. Өзіңіз енді ары қарай түсіндірсеңіз, кім қалай жүру керек, қалай барамыз. Серега, чоп, поехали, начнем. Давайте. Біз қазаға барлығымыз бірге жүреміз әлі, бөлінеміз ба? Жаңа сіз қоршау керек дедіңіз ғой. Дима, объясняю. Осылай тепке түсеміз де, бір қатармен жүре береміз. Сіздер түсіре бересіздер артымыздан. Ана бар жерге келгенде біз қоршаймыз. Сол кезде өздеріңіз түсіріп отырасыздар ғой оларда. Болды. Біздің алдымызға шықпасаңыздар болды мылтықтың аузына. Болды. Түсінікті ғой, осы енді қазір аңшылық сәттілік болсын бізге де. Олжалы болайық. Енді бастысы барлығын атып қыра беруіміз ғой біздің мақсат. Осы жерде біздің көрерменге де бұл аңшылықтың қалай аң қашу керек, қай кезде қалай қолдану керек қаруды соның бәрін бұрыса түсіндіру жай ғана. Мына жігіттер де өздері біледі бәрін. Қазір бұйыртса жасаймыз мына жерде. 200 метр жүреміз, сосын аңызды бақтаймыз. Ой, осы сәттілік тілейік қой ғой өзіңізге. Қазір неше түрлі қызықтарды көресіздер. Аң өз серуендеп таза ауа жұтасыз. Аңшылықта да бір нәрсе көп километр жүріп қоясыз, білінбейді. Бір 15-20 километр жүріп қоясыз кешке дейін. Бұл негізі таза ауа, серуен жақсы зат негізі. Иә. Сіз айтқандай мәселе құрсалды емес ол. Сіздерге бір көрсетіп аңшылығымызды, сіздер түсірсеңіздер
Sözümle meşneğimiz gelip yarımımızı yasayımız anışılık. Kazan oşağımızı. Sağan, buyursa olcalı bulacaksak kağımda mı tatamız onda olcamızın da? Mündet. Tamaşa. Cipsler gibi oturup olcalı bulamız bu. Barlığı nereden deyiz o kadar? Şıkayısı mülçüver mi çıkart? Bu ekşi cigitte. Hayvet. Hazır mı neki yanda özlerimizde bayağı kolesterol var. Yiğitin özü de ağır bir cügürüp buna jaktan koyandı. Nemese kırgaul kanday bir ağın bar ekende izdeyip jör. Şimdi ağınşılar ağalarımızın da aytu boyunca hazır buna jerde koyanın izleri köp jatır. Buyursa kezes kolar. Olcalı olarımız ağalarımızda kalp olmaya gitkene aldığa zoğa jürümüz gerek. Негизи осындай бир аңчылыкка чыккан кезде бир нерсени жакшылап эскерүү керек. Осындай жазык таланы жакшы билетин, сол маңды жакшы зерттеп, кай жерде кандай аң бар экен, кай жерге калай чыгуу керек экен билетин азамат менен жүргөн өтө дурус кымбат көрөмүн. Өйткөнү мындай жазык талада адасып кетүү да мүмкүн. Сол үчүн биз азыр энди аңчылардын соңунан калып калмоого да тырышып жүрмүз. Калып калсак энди жол табуу кыйын болор бизге деп. Өйткөнү биз жакты бул жакты биз дурус билмейбиз. Енді иттің өзі де із алды ғой. Қазір жүгіріп жүр. Бұйырса шығып қалар қазір алдымыз оны. Қазір мінекей осы жерлерде қоян болуы әбден мүмкін деп жатыр. Сондықтан үлкен қазір шеп құрды ағаларымыз. Осы жақтан қазір шыққан күтеді. Енді алды осы тұста бізге алдыларына шығып кетіп, немесе кедергі келтіруге болмайды. Өйткені қару атылатын жер. Сондықтан енді қазір бақылайық. Сүйде болды ғой деймін бе? Иә, қашып кетті. Бізден ана сөйлеп келатырмыз, үркіп өзі қашып отыр да. Дик ізде, ізде, молодец, дик, давай. Енді осы жерден бастап кішкене ақырын тыныш жүру керек екен ғой бізге де. Иә, сол қалғанда жеткен жоқпыз әлі. Баратын жер алды да, коммунерден былай қырғауыл қоян шығады. Ондай көп емес та. Ана жақтан айбат шығады қазір. Шықты ма? А вот. Тестен дүрөй болду. Дискалай же. Дискна. На жолунка жүрө алмайбыз биз. Ахыры на чечесин ана талдардан кийин долбола да. Серёга. Здесь стой, я в сторону вот этот каратал выйду, собака туда уходит. По следам. Мурат! Сюда платили, сюда сейчас. Часа.
Таңшағамыз өзі қаз ар жақты барлап көріп шығайын деп отыр. Бізге осы жерді күтіңдер деді. Үйткенде қазір нақты үлкен біз шеп болып келе жатырмыз ғой. Арғы жақта екі аңшы, ортасында біз ту сыртында тағы да аңшы азаматтар бар. Ақырын-ақырын мінекей қазір осы қалың орманның ішін аралап келе жатырмыз. Ақырындап алға қарай жүре берейік бізде. Ана, кетті. Аппа, а, ешкім атпады. Ана жаңа айтқандай ғана ит із алды. Бір қырғауыл көтерілді, бірақ енді кішкене алыс болғаннан кейін аңшылар да оны атқан Хабардың басында да айттық қой, біздің мақсат табиғаттағы жабай аңдарды атып қыра беру емес, тек сіздерге жолдарын ғана көрсету. Сондықтан аңшы ағаларымызда қазір барлығын бекер атылған жоқ. Осы жерде енді ақырын тынышталайық, шуламайық. Серега, қайда? Ау! Ажықта жүр. Мұзда қалды ма? Жоқ, мінгелі тұр. Серега, ары кетті. Бұл мен басымдан өттім. Біз оны бір жақтан күтіп тұрсақ деймізші. Дик берген. Ол жақта енді қоян көп қой. Қоян бар, иә. Мұрат. Жо, жүре бер, мен ар жағына тұрамын. Ардан қорқасын болсын. Мына іздердің барлығы жақында түскен іздер ме әлде? Мұнда ескісі де бар. Көрінбесе ескісі де. Ізде. Жоқ қой, түсіп кеткірмеді. Аңшы ағамыздың айтуы бойынша қазір мына жерде қояндар өте көп кездеседі екен. Сондықтан сақ болу керек, одан кейін көп шуламау керек. Біз мүмкіндігінше енді көп сіздерге де қазір айта алмайтын сияқтымыз, бірақ барынша болып жатқан оқиғаны жеткізіп отыруға тырысамыз. Жаңа іздер қоймен олардың. Надо, я позову, хорошо? А то сейчас куда улететь уже они. Остань, не было и Шумить не надо только. Большой, ага.
Дик бергел. Они мы идем в цепи, а спазал весь вперед убегает. Да. Здесь не густо же. Ол аппаратымыз ғой дейміз оларды бұл қарай. Екінші қырғауылдың бағы жанып кетті. Үш көтерілді, көрдік. Бірақ атуға мүмкіндік болған жоқ. Құтылып кетті енді оның бағына орай. Қазір аңшыларым, ағаларымыз кедергі келтірмейік. Айқай шуы орақып, бері қарай қояндар жүгіріп жатыр дейді. Келмеді бері қарай. Қазір барынша шуламаңдар деп жатыр. Ар жаққа өте қарайсыз ба бізге? Жоқ. Не болса тұрыңыз керек? Анда бар ғой адам. Баралап. Міне түсті. Қаш-қаш етті. Міне кеқматты көрілмен алғашқы қолжа қоян атып құлатты. Алғашқы қолжамыз қоянды атып құлатты ағамыз. Алғашқы қолжа құлатты. Басталды міне. Мінекі қымбатты көрермен, бүгінгі олжа хабарының түсірілімі осымен тәмам. Енді өздеріңіз хабар барысында көрдіңіздер. Бірнеше қоян, бірнеше қырғауыл кездесті, бірақ олардың жолы болып ұшып кетті. Тек қана бір қоян, бір қырғауыл ғана атып алдық. Бүгінгі енді олжа осылай, оған да дән ризамыз, табиғатты жөн жоқ, хабардың о басында да айттық қой. Атып қыра беру біздің мақсат емес, тек қана барлығын көрсету болған. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.